Ай-ай-ай. Забасып барасың сен? Мен бұл да, тек кнопкалар басқалды. Мен бұл подписчиктен жиылмаспын бірінде. Опа. Тихо, тихо. Бұл что за него? Мен что-то екіні көріп алдым ана. Сенің жарау не? Что-то PUBG-дан соң дағың бүтін кнопкаларын бұта отырмайын деймін. Таштарым біткен, е-мое. Бүгін матер білен соғыш азым бүгін ек му? Білмеймін. Құрамында сыймай бұл. Баян аша сыймай. Сыймай? И былай да. Хотя бош үстінде көп бош адам бар. Видимо, аның хитбоксы шолып қалар, я? Отырғаштың да. Мен тігі погребальный комнаталарда уже сезгенім. Или погребальный комната твойна, қойдыр сездім мен аны уже. Лақ ұшан. Мұнда әуелінде 4 әйел қалған. Үсінде 0. Менде дәл әтет тағын нападай деп да. Суған үстін екен мен. Суған жиып болған қан. Бата көрме, суғандан да. Да, өсіп жүрмеген ағына. Önde men bütün aşıp kalan yasmasmın dalında. Uşana. Yani usagana var. Kızgыныш mında Minecraft'tagı şekilde tege nene jelini koyup bulmay. Batashta. Şey son. Için жеріне қой болмай? Ну вот, мына bu мына бұл тау шайбыл үстіне бет мен жел орнаштыра алмайм. Орнаштырам. Yok, men просто мына бақша сыпырыс келгені. Сен неше орнаштырасың? Мотыгеуді қойып бұлар что ли мұнда? Yok, поднять землю yok онда. Проложить деп. Мощёная дорога, ничего себе. А сен екінші этажда құймақшы боласың әлі жер? Иә. Ничего себе, қалай таш жол болды мұнда. Так, мен келіп оғаш. Ош та yok, oğaç da yok. Hayırlı şey bulup değil mi bunda yok mu ya? Мен мұнда бір үштап ятадырым кәне. Қысқасы мен кеттім неге? Теге. Помнишь аны? Әйберлер жиям. Смола, ағаш. Ая. По-хорошему, конечно. Теге болотоға барып неде жиып келуге керек енді? Теге сүлөклөрүнөн дейин жырамышында жетип калды.
Болады ма? Явкаларның Ая. Тегене. Бұларның тушы. Ая. Черный суп если керек. Так, мен телефонымда мыша сайта жоқ. Вай, шукуштан бір неме бересің маңғайын. Шукуштан. Ох ты, ё-моё, мында тролль жүр екен әлі. Мына келейін атшыға атаған. Скелеттер басын соғыш берейік. Скелет ана сен күшің бар мында. Тоғырға. Мына тиме. Текст. Поменялось. Ох. Уже орыным бітті. Мындағы біраз ондық ұсақ қоймам. Сақра керек қойдым, пияқта керек. Теги видеоны қарап алдым. Стримил 8 минуттық. Ну, точнее, ол видеоның өзін түгел, өзін мен тапмадым. Доступ по ссылке ғана. Шул видеоны бір блогер қараған теги. Дед P47 де может білесің сен. Спавнерін ашқаннан. Ашқан алды ғой, мен аны желін көтерілген ем. Қай шығып келе олар. Жоғына кетіп қозырып. Yok, мен албайам. Ой-ой, тут там жігін шыққан.
батып ойнайбыз мына. Және ешкен 97? Өзбек. Сен аял алмады ма? Yok. Хотя вроде күпме ойнайбыз 97 шыққан кезде бывает. Біз бір күн алмадық та бывает. А получается бір күн 20 минут болса неше сағат ойнадық мына? 1940 минут сағатқа Так, соединение разорвано. айта алмаймын. Соединение çölde var. Nöpler bek akır marıp geliyor. Fakat ağaç çizer yani. Oy, vay çıktın sen de ya. Vay. Bu şu kuşkan tu başına da kanal açıp altı böyle. Bu Taşnika'nın bilevrекелеге болып кетті неме? Сам бұлал. А? Тапшалсаң бұлал. Бұл да көп жиылы. А, ничего себе, меня оказывается. Ағаш алмай екен из-за того, что мен урын біткен. Жиді Ташника бір единица вес білі. Бушатып берем.
кыйып өскөн ағаш. А теги жол койдобу? Блин, да, не вынесла, ё-моё. Интересно, не мында. Жол. Таштан салган. Сен ада ясайм таш жол. Керек ми? Какой ж. Так.
Güvenlik kurulmuş. Koracıymış. Они типа страшного. Как бы тігі не сюда керек елашмасам. То ли черный суп ысырап, то ли колбаски ысырау үшін керек. Ол шыршы түбінде бір қосып тұрған. Шерника. Ağzına ısmarlayacağım da koy tam onları. Böyle kudurtlu da alıp naktan. Бір ортынан Sülük ver ardına. Sen gerek mi o duşa? Sen gerek mi o duşa? Ну, вообще, да. Вообще керек. Varasın. Все, gittim. Koydum. Не деп өте, 5-ші порталда өте ме? Қаша болды? Ну, это біздің корабльдерден шығып кеткен адам. Или сенен дағы порталын үсті болған ең ба? Тегі бірінші горланы айтқан ек бет. Абылды айтқан ек бет. Ол 5-ші порталда. Ол не? Анда... Сен анда кірсең, анда бұла не? Сурлингларның спаунері. Бізден күшілдік кетеді. Башлай өдердің ұшы тамадым.
Комфорт 9. Таган аша жабылган камен үйдө. Мебелден. Подвесная. Ой, мангал. Олар собирал. Подвесной мангал. Удобство комфорт берем это? Биш бронза, 2 Білмеймін. огон. Бронза, 2 огон. Мид вообще бронза снесла. Жаровня. Ой, спини леса. Опять биш бронза крап. Ё-моё. Камень метро. 2 шкура волка. 2 шкура оленя. Берем камень. Волка. Оленя. Так, что там не понял, Малановский толщине куюп было, что ли, бу орындыкны. Толща белегине. Это мне жибелчү. Комментронно. Тошкаганы куюп булай камны, ё-моё. Красиво. Ладно, придется мне много черга. Бітне білерім набірге. Комфорт 9. Ага. Скамейка навіть не ваттым. Сен үйден ол үйде кеттің өттегі бияқ барын ені. Мен үйдем.
Рагу из оленины очень крепкий. Рагу из оленины үшін кешір керек мында. Сен есіңдәме? Атма. Ай, хатırlamıyorum. Бөгет. Керек қой. Окей. Что-то жақлар келе. Жак. Жоқ тоймаған бір. Это мне корабль вот ар, блин. Ну пока мы занято. Ушел пошли, бля. Почти eşittak soğan buldu. Вон ручками. Шолқаннан пока өседі. Ой. Қобанар қорқан ектір. Чәлем қорқылады ала. Теңді грейд вручери шоңарына түсті. Бірінші тезігінен жиып алып қойған бұны не? Кешірілі. Сен шолай бірін жиып аласың маған? Иә. Надо. Көпті жия. Тезірек жия бақшысы мұндан.
Тихо. Son 8. 98 gün. Daha 100 günde varırız material. Или yok, давай лучше 100 күнге хәтле. То есть 99 күндә барабыз материал. Хәзер әзерләнәбез. Ну, как бы, не керек. Ай, ошол керек, көйдір уклар керек. Теге комбинация жасау үшін нәрсе керек анда? Нәрсе үшін? Комбинация жасау үшін нәрсе керек анда деймін. Каменная сосиска нәрсе? Каменарез жасау үшін, каменарез. Ай. 4 taş, demir, 10 ağaç.
Sende ne var mı? Kanatlar. Odası tolas. O ağzındayım. Ну, кигерме ул кишен икәү кирәк. Җиде 80 укыясы була. Нормально инде. Больше скинешь. Так, ну, Керек. мен вот пока что %19 оқымын да. Шол огненный. Каменный не срал, что ли? Так, мне то он индил. Вот. Вот отравленный стрела бар мне то он. Күйме меня. Так, я не понял, а ты ушный секретарь. Икульный стрел. Ай, блин, там қанат керек екен, менің қанат жоқ. Мынамнан сәл ғой енді. Проще да өтіп ма? Сундук сокровища. Деген емес теке сундук сокровища ме үшін керек екен бе? Серебро керек екен. Серебряная кольема? А мен ташып қалдырдым. Я ясап қараған едім, сундук сокровища, он просто декор. Мусор сжигатель үшін керек медь, қамыр, железо. Железо менде хоть жопы жоқ, вот медь менде вообще жоқ, бітті. Ладно. Сломан как-нибудь. Сандыкларда орын біте башлый. Алты сандык, ошамлык. Алты сандык, ошамлык белән тулган. Причем она приготовлена, ошамлык вообще yok. При этом анда пішірілген ошамлык yok. Ну, итлерден кала кайбір стаклар пішірілген, кайбір, ну, быка ящерларның итлері бүтінісі пішірілген. То есть анда ашлар, колбасалар, тоңдырмалар, аның шәйбі жоғын. Прям чистый ингредиентлар белән генә тулган. Суганга урын жоқ. Именно баскычың эчери. Ой, яй. Şerefse var işli düşmeydi. Ana үй ішіне қойып болмай екен, қазір ташқа ғана қойып бұла. Үй ішіне қойдым, işledi тұра. Кеттік мені жерға. Қабақаттардан итлерін. Ушымы? Мен 16 бар. Oldu bitmedi. Biz de onda жилошек керек, көбірек шоңғылық, наверное.
Ben hiç soğuşu tutundayken okumadım, bilmeyim. Аш соғышы бар бұдан жеңілді де. Так, клык драугр ясап жибермелі. Анысы керек әлі. Күміш керек мен көбітіліп. Шулай елінде менің күміш жоқ. 20 кбш. Еспін. Он древняя кора, 2 балан шкурасы. Мен күміш қалды. Слизь. Мен күміш 11 штуктан қалды. Бізге мен шулай плиталағы порталының бізге керек үске күшіліге дегенде. Не янына. Что үлгештің соңынан тезгене шында күшіліге. Келеге қойқанда. Или шында қойырға временный кроваттар қойырға шында. Бұл у тебя по 5 түгел. Что-то мен совсем не тот никак или белек кемел порталға. Полоски. Мы со спавом. Подутей, что ли? Подурта нашел. Болото. А я. Ничего себе, 7 минут. 7 минут. Хотя бы. Ай-яй, подурта, мен там неге күшіп қойдым. Побиш нәрсе? Точно. Кусок черного металла барында даже. Мен ташлаганмын деймін. Ничего себе. Benim слизь бітті. Реально yok что ли мен бітті? Слизь у нас очень керек. Шул клык драугр үшін. Мен ясадым улучшение үшін 2 слизь керек мен біреу біле. Ну ладно. Мен сондықтан қолам ашып қалыр. Матер шевер ешектір енді ол. Шыңа көре аңа қылышты ясарға керек медер. Вот самое главное лук тұранды. Еще раз. Ну, Хотя ұлтырашақтыр. Вақыт. тем не менее, бізге анда көгенегімде келіп қошырға да оқты. Мен оказывается ошуым біткен екен, мен жүгіріп бөлімінде ошуғысы келіш. Бөтен қол тіш әсәрі өлесі болғанмын мен.
Скель... Ай, блин. Астагфирулла, суунилтаа. Ух ты, элитный драгун. Оказывается, отқан ұққанда нетіп қалай екен. Әйел өйтіп ма? Ай, Бұл. что-то элитный көп шыға шоқ. Однозвездный элитный шықты, ё-моё. Что это такое? Мына элитный драгунның трофейін ал. Железный кувалда жасасын. Темірін көбір. Самый драгун соққан уақытта
Сохранение булды и ими пропустил удар. Прям подлагало шел вакытта. Караголтан жидим. Анда да отыр екен. О, яла. Ничего. Оркаға суасың. Так, делаем, делает. Там. Оркаға суу. Трофей скелет. Все, давайте. Рахмат сізге. Я пошел. Ну, сюлюклер вообще yok, конечно. Дүртлігінен жиылдым. Аларда не yanдар емес сүйетлер. Главный жылға yanдар. Білмеймін. Слизь. Трофей лаугер керек мол обычный.
Yok. Бухай. Точно. А теге элитнин кой керегинде. Ну, Ансын алдым. хотя бы біреу. Жизнь голды үшін. Выбил Мтяна. Ая. Красиво. Бір пиявку його. Гадәттә буны болды да бастығына келіп бәйленеді. Алып бір келі. Опа. Тоже непрошенный гость. Опа. Блин, тағадан өлемін, ё-моё. Өлдім мен. Кімнен? Ай, дух. Ухна алып битішмәден атап. Барьировать етіп болмады ма? Мен теге слизнякларла икене утылган ем. Оралнай деп Ол атайын. дух, кстати, экорд жер. А, просто бір жаққа табы бір тоқтамыша барсаң, ол соғып маташа лекен сен әлек меше бұл. Так, а мен үйде қалмаған біре бірді, ё-моё. Даже сен темір киімдей болсаң да, сен ілгіресің аны. Уворачивать тұрейік аңырдан. Мені біріліне беріп берді, пожалуйста. Колбаска. Колбаска машинада неме дегенде рагу солиный, лучше рагу бер, потому что менде рагу бар. Рагу из оленины ме? Ая, Иман дейін жеу, май колбаса. рахмат. Жыл ғынам әлі тағны шәрбейм. Ая, мен бар сай біріне алады. Возраст все алынған, мен қапына восстанавливать етім да. Наверное, жетерлер. Серебряный щит ясайм әлі. Осы порталды әлі дүртінші де өтті. Анда жүгіріп бара жатырмын кәмдікке.
Allah, meni ulgan ol yoqanda tugul ekan. Normal ketganmi unda? Поисках. Не, на свою жопу дегенday. Поисках приключений. Кен 99. Материалға барып қарайсың. Барбыз. Так, 9 пиявка. Мында біреу шыққан, білмей, өтілдім ме екен пиявка? Өскеу. Әділейсің. Шырлып берді, енді артында ана... Келем. Ладно. Кеттім, қойдып мұнан. Қойдып. Еще одну суппорда саппаймын ха. Benim İngilizce'nin işaret yaşanan şurada. А сенің общая защита неше? В смысле, общая защита на коем ходу? Вес үстінде. Какой он вес? Все, ладно. 56 мен тағын тегі неден навыкіне қорып өтам мен тағын. 56. Сенден ше? 63. Сенде шу болар енді. А сен шлем арқасынадыр шулай. Портал бітер дегенде. Пиявка етран. Жел екен.
Şurun su için şey göndergene gerek. Bu женовская игра. Сол придумали. И трофей дрова. Рыжий? А я. Ага. Индель медал очень грибаю. Айтын. Немытые мэры еще кирявы. Ул кирәк отравленная стрела ясар өчен. Синде Гнилостная бомба ясар өчен. не көпме? Патраха. Так. Отраха. 104. Патраха. Кишерлян не кірген. О, ничего себе. Суган керек, вол наш пошкера. Мен шул волк на шабашкина ясадым. Вол на шабашке. Да-да. Не, бірінші алам, слиз берсең. Наскелсен? Слиз берсең. Тез менде слиз. Яшыл. Монға түсті. Сен наскешсен да. Жайыны яқшыр айтам. Мен керек мен деймін. Банчады слиз. Же? Мен керек мен Ол деймін. зор слизінен чел. Просто мен мұндай сап қойдам. Почти дур из... Сен неше... Я аңлайм, что менің екі жайемде по 100 прочности. Сен неше керек? Ну хотя бы бірі. Мен? Сенден нешесің? Оған дүрті қалды. Нәске ба? Волк на шабашке.
Мен бүтсең аның үшін білмедім дегенде. Мен барбір таған туыс. Рахмат. Алтын алам дегенде и Менің іш қалайды. менің суған ғана жоқ. Оны жасау үшін есімде. Ой, Соған тоже бітті. менің работа қылып болған екен. Қарасаң. Все, шығардым. Soğan üstten mi sanıyorum? Yok, üstüne. Atma mende 120, bu %19 utluluk, 75. Кремниевый наконечник на хабе 28 отравление. Кремниевый вообще алды дейді. Нендейлер десең, огненный бар десең. Огненный 120, хам 28 отравленный. Менде просто Что-то слабо. слабо, менде құш қанаттары жоқ. Вот атаған біріне өтіремін. Игла yok mu? Игла. Құш қанаты жоқ менде, игла менде тоже бар. Қанат жоқ менде. Вот мынаны жиып қараймын. Біріне өтіремін мынаны. Ей, үшіп кетті ансыда қарасың. Бұланып қырылдаған әлі қақшылып бір ашып шығарып. Қоштың енді. Прям мойны қырын озып кетті. Сен слиз керек misin? Hı? Сен слиз керек misin? Не? Мен саған құш қанаты бере аламын. Слиз тағып берсең. Мен не керек мен жая жоқшы. О, нифига. Анда вообще жейені yazar үшін ұнау керек. Слиз ма? Иә. Ну давай, ничего, құш қанаты бересің. Только анда мына улучшайтар үшін дүртеу керек. Оны мен шосы мен барсында алып чексің аны. Сен неше беремсің? Қанат. 22 қалған мен өзім. Құш мұсын бұл, кімсің бұл? Ә? Будем құш мұсын бұл? Құш құлағын. Қоял, так. Чилек мында. Что там, кеттік ме? Тош. Қайыр. Кирка керек енді бізге мында. Балталы алырам екен енді. Буклык драгер вообще прикольный. Просто қарасың мұңа. Бұ. Шана вещь. Валик. Постник саны мұнда. Итне мұнда. Сашпошки. Мақтаншытна куташын. Нәс күйбәні жібелер что ли метаған? Ё-моё, собакалары. Что хайванлар? Никс. Так, тағын ұзырақ жасайым. Так, 159 болды менде қа. Отланы қой, не? Ме?
Sen biresin belli. Şimdi berem endi näse işlemeyim bakan. Anamdan tagın bir işe bulaştı. Bilmiyorum. Бладр да, не, ну, ладно. Что не сделаешь ради победы. Кышканада берем. М? Көпме кышканада берем. Ну. На, вещь, короче. Ну, слизь как бы лет кейбер. Уж канатына G% або. Ну, слизь ул редкий бір. Айтмайм, саған керекмей ул. А? Слизь саған керекмей ул. Ну, почему да керек ми? Ну, Ул- хоть ул редкий, а Ул- вот зато сенің перье деген нәрсе в дефиците. Ул саған бик керек. Ну, Сатучы меңгере. мен могу материалға хая бармасқа, мен төге канат іздеп кете аламын мен. Вот вернемші. Вот слизно, если пожелаешь дегенде табу андай зор слизерін алыр. Қанатсыз қалдым мен. Жей алсам. Мен что-то не бітті әлі. Смола шыны дофига дегенем смоланы бітті. Ha, altı слизь керек. Тықлық драуганы прокачивать берсін. Короче, мен смола да бітті. Мен смолаку бер, давай берем. Менде қолда 10 қанат қалды. 279 отлы уқ 28 дегенде и 69 кремний вон. Ладно, рахмат. Бля. Жетер мекен? Так, орным толды. Сен неше уқ жасадың барлығы? Сен уқ жайының көшініз көп мүсің? Алла барға бүтін 100. Mesela 100 дегенде аталам что ли? езінен авталасың. Так, аны күлеу үшін мұнда верста керек болашағы ма? Теге күшлі. Анда даже верстак только кузница сарахи была. Прокачанный. Ну, айтам бит порталына күшіребіз неге? Енді үскі. Тезгіні... Переменник көшірмейбіз дегенде просто тағы бір портал қойып тұрамыз. Временный. Ватсалар нәже анар болайын. Анар анда келе алмайбыз. Не, келуін келе алабыз. Так, давай анда барып теге әйбір түзіп қойып болсақ. Давай. Защитный сооружение. Бүтін отындарына керек оларға. Ненде отындар бар. Бұлар пока тогда менен мұнда. Мен теге не жасаймын қалдышы. Медал қалар ал. Мен огненный жоқ, теге игольный не жасаймын. Егер наступка начал болды алып. Мен де бұқа не мега келіппін, мен де бұқа. Теге ұлықтан дейсің. Башқа бардым мен алдым. Келіп қоймын. Жиені күлеу үшін айым, жиі бүт мощный. Қойда портал, сен порталға әйбірлерін бар мısың? Менде қойын тұнайық. Менде тоже қойын ұты yok. Отаны yok. Үшеу бар, қойын тұны. Нейлер бар енді? Орысы неде бар? Қойын тұны кіседі.
Эй, mesela ошоп койт. Илф бат, блин, ё-моё. Ошо. Сенде булитиң 7-нче слотка койгон эми, болтон алганда ошо 7-ге басып жип бердим. В итоге булитиңди ошоп да койдум. Билсең. А мен ошолорун горячий сутка коймойм вообще. Мен просто дегенде урун бутты. Скина көтөрүп беремсиң. Вроде көп. Пакетте тоже бар коюндар. Дүлтөө бар. Дүлтөө болду. Ух ты, мына мыстан көп чыгарга тиештелик кой. Дегенен жейдім, бір палталық болды. Буш сондук та кылмаган. Болсо өлсө беле болсо тулгам.
Tamam керек mi? Koyantına. Yok. 23'te. Senden şu. 0. Ну, мен алмадым өзім білен. Anda bir portal için керек что ли ол? 20. Иә. Yok, senin үйде жасап қойған барлық Бір портал тұра. Мұндағы марлашка сенікі ме? Қайдағы мұндақ. Вот мында теге порталның теге жағында 50 марлашка. 56 марлашка. Да. 56 сенікі. Даша? 56 сенікі ме? Інісі менікі бұғайын? Керек мәлі? Керек мәлі? Доставка жасасаң, кстати, жақсы болар еді. Мен ойлан жоқ. Үйде. Ладно. Кетіп. Пока что утонул мен өзімді. Тоқшалығына қосын. Нәрселер оттылар ма теге қабақатлар бәйні ма? Sen ottlarını koyan alanayım. Sen görmedin mi? Yok. Что там, кеттік ме? Вроде отылған everde yok bunda. Bularını sen mi bunda uçurup çıkma? Nerede? Ну, шул грейд var falan ayarla. Yok. Просто мына yoqinchilerde олардан қалдықтары көп ята. Видимо, олар бір-бірісінде яқшы бергелер бар мында. Гильдер бар. Қоя, не? Порталға ебелерін ау? Şimdi biz iki var mıyız что ли анда? Кеттік ме енді? Мен ошамдықтарын переварить сөйтіп бітілайын қай жерде тұрдық та. Қозанымда. Ну сен бір портал жасап қойдыңыз сен? Иә. Мініп деген яқ бұйыра керек. Мен жол. Ике хам сен ел алмадың ғой ма? Теге немесі келді. Куз. Екі ядро стерлинга 10 глаз грезов алдым. Вот шулай деген. Мен білмеймін. Сен алдың ба жоқ па? Бар, мында мен күлбәнің ота бар. Бар төбесіне біріне беріп келдім де. Қойса порталға секелгенді. Мамкаға. Шығасың ба сен? Қабай қата. Жүзіп кеттірілі қоймай кебіскешіне. Шөптіл мен мында қолың қолып кетті. Походу видеокарта сен мында Видеокартада түгілдір ол. сен мында шойтан ойған сындырар дегенде қоп қараңғы сен жерінден бір факелді болмай. Не? Видеокарта картындыра беріп походу не табы ғой. Скелі. Я он несколько разбил. Не, мында тоқшылар өті. Замашили. Не бересің ба? Екі түріні. Мында
Комарну. Ана Анда там кам? аты отыр. Пожалуйста. Аханы! Былай ғана өлтіремін. Қылыш білән не досталым. Есен қалды ішті жоқпын. Тегі мұнда бұры бар. Бұры бар. Драконлар мында. Әй, мен орын жоқ кеттім. Ана артынан тұшымда. Орын жоқ, нешлеп? Отын бәрі тұтылды ма? Мында ебір түзілі айыпын. Ай, ай. Отын, оқшау, ұқлар. Честак отын. Сені тегі қойым, қам, екі стакан сыйлы. Қолғаны мені Сон. қолғаны мені Түгілін. ұққам, оқшау ғана. Да. Наша я жон хотел аласың. Сені оқшауны ма? Ну, на выносливость брендино нормально орға былай. Так, Бас қойым мұна, еға. тоқта жоқ ма? Давай. Мене Ойып. Мынамда үнтек. Ұзырақ. Мында слишком жақындар. А? Че, не кажется? Нормально келіп қошып, соғма егілеріне олға. Жырағырақ ме? Укрепленный сооружение слышал. Тигізде бір қойған. Так. Ой, портал. Так, не понял. Бывший мессес, честно говоря, вообще не понимаю, о чем вы говорите, кроме отдельных слов. Но так приятно вас слушать. Мое татарское сердце прям теплотой наполняется от родного, но незнакомого языка. Кімдір не жіберді телефон? Донат Неше жіберді? Донат. Тыңдап қара ана. Мені. Стримнумы. Голосовое сообщение, да. Это голосовой дивный. Он да не робот такой, да. Тем не менее. Да что? Робот такой. Сообщение. Ага. Донат ішіне рахмат. Бірінші донат. Мен тегі Fable ойынын өзім Неге шухатың шоқсын сен донат келгеше? Наскай? Неге шухатың шоқсын сен донат келгеше? Айталым я. Не знаю. Скелі бейіп едім, елігі тегіш мені.
А? Менде мен секіріп бейіп белгі тегішмін дейді мен. Ну, как бы, Не обязательно. там Что-то интернет грузить отмяли, что-то вообще висит интернет. Так. А мынаны ничек шығабыз енді? Погоди. Басқыш деген нәрсе жазып қояйын. Керек ме? Жасама. Қойдым. Неге қоясың енді? Бұл частоколдан шығыруға ауыр вообще. О, подкоп. Ай, мешает-то. Ой, короче. Ну ладно, нормально. Түбе келіп құтырға. Строительство. Түбені бір 2 слой қойла керек. Может түбе қоймасқа бір енді мынамдай өйбілі қой. Так, погоди-ка. Проще давит. Амын сущ нәрсе керек бұның. Цилиндревесіне керек екен. Думал, что ну валда қойылға. Сендер цилиндревесіне жоқ, өзің білем. Yok. А мына бұл ағаштардан не ағаш ше екен? Цельныйдыр? Пикта. Мына пикта бұл вообще. Дана жіберген кіші стилімді қарауса ғадады хаманда. Тот, кто отправил донат, если вы смотрите стиль, можно было просто в комментарии написать это. Ну, спасибо. Шопчик өйтті. Құтқа. О, мында жырақта өлгөлем. Блин, лук яқшы. Мен сені көрдім, нешік сен дракон білен атыштың. Мен көрдім, нешік сен дракон білен атыштың. Кем атышты? И просто понимаю, насколько менекі яқшырақ. Мен бір сөйлен атышмаған. Сен мінекенде бір дракон білен соғышты кеш. Сен біріне, мен біріне. Айда. А мына цельная древесина, мына. Ярар, мен уже не асап қойдым енді. О, қарлы қорылы қоп онды қойылып бар. Честсе. Сен продумано жасағандар. Мындай орында қарулы қоп оны. Тегені матерлеген аждаха мұны жемірмес деп күнәне шанам. Ой-ой. Да. Утом бітті, что ли? Не получилось кое-что. Алжикмеді. Менің утым бітті. Кеттім қайтып үйге. Непривычно сенің дейінде келіп шығарға дегенде. Ұяңға. Мен тош біткі, ұтым біткенде екен ері. Мен бітсе бітір. Бұларымды алам да. Кейбір ешіткендірлі бөлем. Так, мен өтел бір колбаски асылым. Колбаски үшін өсі керек анда. Шелтап. Аллах келіп ма? Чертополох. Хаван айты, хам. Қатырақан. Бір қауан өте менде бар. Шелтап.
балықпен әйтесі де жоқ. Бір ракуна ошой бір керек. Бу железный голем. Ай, Ленинский голем. Ағашына аударды. Анашты ятағы барды ағартынан. Бұл ағаш дәгәри баша, дәгәри десіңеді. Дегені топ кетті. Өлі. Эпичный карлы. Әлек меше қылғайын деме. Як менде не қатеп келемін. Әлі сен бұл не бұлы итің менің үйде қалсын әлі. Бағын Не қалай? жығылып. Вообще ақшырай ошамын, самый топ вообще. Да. Ата мен екінші елге қытайып мұнады қойым. Бір үлішін. Бір колбаска шында. Ата ішінінде қалып қойған колбасканың. Бол менің үйде бар. Все нормально. Ебілерін көйлеп қалуда. Спасибо за донат. Вот жив. Комментарий ты тоже видел. Мы сейчас пойдем постараемся это убить. Ничего босс плавый инфат. Сейчас пойдем постараемся убить четвертого босса. Ну, думаю, конечно, получится, не получится, не знаю, но думаю, если мы очень постараемся, то сможем. Его завалить. А вот шойтан қойға менің корабльный вот или команда кетмеймін ана. Что хайваны. Не жолға шықмай, мен келгешін yüzіп кетерлік қой ішке таба. Ой, баты болем. Так. Сен шақырапсың? Хабарам. Бір ошны шозып барайын. Иштер. Анда не керек қойырға? Амыр туба, үскі. Ну, чтобы ты не қоплап қой үшін. Қоя қойдың, ты ұтына кесегін. Жарайын, ала. А сен тегінде атегі порталының есімін чек. Мұнсы біте? Времянка. Чинчи. Самый металл. Кстати, ұлдан атадыш болай слоғаныр. Анда... Не? Если она сразу... Ну, анда, короче, или сумлап қана пақыда анда шығарып болмай. Мен тегі көйбілні ойнағанда мен тоже бірілсе жіберген янда или сумлап шында. В итоге мен анда шығара алмадым да, ел шында жоққа шықты, короче, аны сняли. Анда или сумланты ойлайбы ғой 100 таңкай ма? Или 150 ма? Әйне ол. Вот. Қорқап маған ұр. Көрдің мұнда, что мұнда тоқтастарында мұнда қор жила? Бұл міне тоқта орасынан ұнда қор біріз қиылып осқы тоқталарға да чөбі бай. Бірісі менің не білән нашар көрінем. Настройки көрінем. Ладно. Бұған жеткендір. Давай, мен медовоғы 8 минут уже. Шақырабыз ма? Қайда? Қойда барлыққа келешек ме?
Сөтекте құрам. Так, менен ашамлыклар 124 капа. Көрмеше калдым. Бушул что ли? М? Бушул что ли? Опа. Эльфа. Эльфа. Сәмсіз. Моя. Қара мені романчи башладым. Вообще помощный. Сән мощный? Что это? Шақты да сразу. Өлдім мен. Чего? Қарасы менен хапаны. 100 хапаны сразу снял. Медовуха, жібер. Опа. Медовуха шіп жібер. Ол ифат оғымна түшті. Такой кішкене дракон. Уберем. Мамка. Ну, медовуха эффекты, Так, конечно, так себе. Ой-ой. Нельзя. Оп. Üstüme. Өріп жіберді. Ұзын бұл. Эй, сен біздің янына кете алайық. Жеміріп қойсаң. Обсидианный откуда? Жри. Жри шо? Все, вообще кетті. Пока. Ну пока утрелабыз кебек. Білмеймін, если өзінің қапасын восстанавливать ете тұрған болмаса да. Біздің портал янынан жіберген іштерге. А если барып алтыннан суық қарасам мен. Вот мұндағы актер, конечно, не помешал бы. 3 минуттан соң восстановимся. Ай! Qotu so'kmadi ish. Ну-ка. Üt! Bulma ölürmedim. Oğaş ne? Şey. Çok gittim mi? Бұның вообще не, бұл шүкішіне эффекті жоқ. Мән қарша. Мен застрял. Тоже что-то лянесір. Мишень. Шүкіш вообще бұларға не действует. Наверное, менің, ну, вот суықлық бере. Барлық так суық. Во. Ну, атакасынан мұның нетсең, почта нормальный екен. Ол түсті ма? Ие. Утралабыз өзің. Болмайды вообще. Ладно, керек ма? О, обсидиан түсті ме? Да, онда обсидиановые рудаланы фотоп тұр екен де. Шunu күлерін. Абыл кровавая мере жиптарына. Ше? Бір кровавая мере жиптарына мен. Ол лишите болып ходы өзің. Ага. Нешектілі яшілінеміз так ешіп қанағында. Так, қош. Ай, дараза қош бит шығып қымады. Бұларына... Суатасың.
Көрінішім. Ну ладно. Біздің портал yana кетемін. Вау. Что за злой? Что за злая женщина? Да? Не кусал хатом. Вот мында мына соққан алып қойған. Кетші келесің. Қалып қала қойықты. Mana kutimden atam. Ох, стамина сик. Мене підписка. Лед. Қырла Ильфат. Мына отқа кіріп қошқан едім, тигізмеді мен. Опять лещит өзің. Жетшімәді. О-май. Надо вылечиться. Вылечиться мне керек. А ты на больной. Мында голем келді. Бірге соғышыларын қан. Ой, это он брал. Вот он минут слушался. Ну, точнее, 8. Зря что-то. Ага, уже 7. Ой-ой-ой, блин, голем мында мына, ё-моё. Да. Большой. Соғышар жақшы бар, я. Голем минимоттан келіп пока что Ильфат. Қошамай. Заблокировано 100. Капец, минут. Возможно, убьем говорит. Големнен соғышылар что деймін қана. Ой, менің жаяу атылды, мен Ильфат тезіне қотып келем еге. Ну, давай. Эйскісін алмадым мı? Yok. Ой-ой-ой. Сен пока қошып қойып шонда. Сен есте қалдырыңызшы матерінің көп маған здоровье сайды екен. Yok. Неге? Құдай? Сен думаешь, мен келгенше өлтірерім деп өтіп. Че, курыге восстанавливает мы все-таки реально? Значительно тиз восстанавливает. Учитывая, Мен что қатарлем вот оннан- сен кітіп тұрғанда мені просто массаны Сен бұл нене Айналам. ұштай өлтіресің қан. постепенно восстанавливать көрі сен айтқан ең, что әлі не восстанавливает деп. А мен кірген ең, мен көрдім, что ол значительно вообще. Ой-ой-ой.
жин бітін лақ мусор ши. Отырдым. Ananı bileyim, ben çötkünü ne? İşte mene bite, aşağıdan buna kapana ders geçip kutalım buna profil olmamen. Сен бодыр салдың ма? Ha? Yok. Ben video bulmadım. Yok. Жоқ öyle. Kapı da filan. Фото слова тоже. Видимо, что? Опа. Хотя бы ты телефон не блин будто только. А я? Другая. Бұл что жергені. Еще. Только лага вообще никакой урон не берем. Ular atma. Tamam, kapının önüne basamam etmeliyim. 20 секунд. Теге дракон отвлекать в жире хотя бы. Бітірді теге дракон. Sen elektron kaldı mı? Bilal elektron. Aklımda yüzgürlük bile yokmuş yok. Так. А тут Сен теге яқтан ішме. tegisi ortadan шығуам, мұсын ortadan шығуам. Ой, я. Biraz sen ortadan koyalım. Бұл каменный големға, если что, отравление, хам... Да. Не запускаешь огонь. его? Шлем. Вот, yaxşı oldu. Там мозганы шырып. А кастамасы? Ой, Скелетлар да келді. ой. Скелет А, не надо. Буха üstte bana ışık vuruyor mu lan? Düşmeyeyim mi? Вы погибли. Ну ладно. О, ля, ты кем келді? Теге мужик. Буря. Оборотень. М? Оборотень. Теге фа. Пенринг. Ee, Сен келесің бе? Так, мен все-таки... А где комфорт? Отдых. Бая отдых-то. Давай не телевизор іште кел. Вот. Мында бұқа восстанавливаться Отдых керек. не был. Вот. А менде мында. Это комфорт сами ушел. Откину капотаны мында. Блин, қошып шықмады, ё-моё. Эй! Мазбеш отприем. Женился? Пенринг! День 101. Я на выезд попался. Ну ладно. Не буду. Вау. Через ikimizde benim ortadan kulası. Bir-birimizden İyi, soğuk ikimiz. alıyor bunu. Не мог иначе.
мен сене отын болсын деп айттым, мен бір резиденция суық жол дедім. Дракон менің, ай, мастер менің артымнан. Мен 592 хп. Так, соңғы зеленый іштен қолда болған. Неге шоңқатлық аз алдың? А? Неге шоңқатлық аз алдың? Ну, мен дүртіме бешінем алған е. Ну, голем хак Неге- керегін береміз. Неге 144 қорқып. Аным жүк тұқ. Ладно, ладно. Давай, уля. Бітті почти. Оп, там бұрай. Хватит. Галим еще надо. Что ты вообще? Счастье. Ай. Блин, пропустил момент. Давай, почти. Блин, не получилось. Но после издыхания неужели умерну? Мен тоже оны Зелье бітті. Он бір тапқатына тексіз қалды. О, наконец-то. Соңғы үсіме отырым деген мен стамина бітті сарасы. Драконья слеза. Ничего түсті. Ун. Ай, бешсін. Трофей матерь. Ой, кетті ол. Носки. Чалдың ма? Ая. А, все. Менің күшті... Ne ішіп кетті ол қойды. Мен Скитабы. да шол күлінді. Тау ішіп кетті. Бұл әфәндіден әсәлді шоу. Кристаллы. Что-то там еще. Давай, бізге мешает, конечно. Пока ол онда не Мен отвлекается. уже мамку убивал. Носки? Мен мамку убил, так что со мной лучше не связывайся. Блин. О, ля. Прям бұл соққан уақытта, блин, келіп электр мұның қырына. Что-то вообще ноль, нулевый ты. Кем? Голем. На. На изи просто. Таш. Чакма. Шул кристаллар что-то. Это он сатшара тише. Қарамында неше. Ну хотя мен қатырламын тестован чай в руку. Походу может кристалларынан чай деп. Так, ну бұсы бұлды, яқшы. А получается қой барғайынды бізге. Ровнина қамды. Айын. Да шкода волка это келат мы. Давай, ладно. В хозяйстве все пригодится.
Булит ята. Орнынан бар ма сен? Бар. Шишка да керекпи? Мен суырып алдым, что ли? Қой, мен көп сөйлеп орын жоқ қой. Bu oyunlardan mında jeyip koyamaz mı? Mında jeyip ötkan. Kerek ma? O iş tak da figen. Bu tane şokat mı bizler bütünde? Men trafiğe den kerek tuğu. А вот слезался ничего, что керекмекен у нас нәрсе үшін керекмекен. Драконий слеза. Последние застывшие слезы дракона, в них пульсирует таинственная энергия. 5 штук. Аны алғаш біздің бірінде крафтта ашылмады, да? Тоже көрмедім. Нәрсеге Мен керекенімді? İşte bizden походу отқандар болған да. Бестақнай ма? Чё, тратри был? Мен да что-то утын кісәгені көрдім болған. Хотя да, точно, да, вот понар. Bu дракон слезаны қояды бағарға мүмкені мұнда. Менің шкура волка стак болды. Неше? Стак. Ну-ка давай. Поделись. Так, обсидиан қояды. Обсидиан вот. Обсидиан білінесі нәрсе шерін. Обсидианнан уклар жасап Неше шапты? Уклар. Менде что-то мында көрінмейді. Андрей, особый бірле сұрар что ли? Верстак я сказал, верстакта. Отравленная стрела обсидиана ясала, обсидианная стрела и обсидиана ясала, ледяная стрела обсидиана ясала. Как-то нормальная вещь. Ремесло. Нормуль. Сен мұсылжигатель үшін нең жоқ ма? Меч жоқ ма сенде? Сен керек ма? Меч бар мен. Керек, дүртеу керек. Давай, ал. И таған 2 железо береді. Мен сен могу... Жоқ, керек мей. Железо менде жетерлі екен. Стреляй это, короче. Кеттік ме? Мамочканың... Сен уже келдің ме? башындар. Стреляй дейдім ше. Тұтта. Пока барма. Қояқ қорға. Мұсылжигательні қояқ қорға. Көзін келек шын оқиын. Мынамда өзінің территорияда қорға олын ойған. Мына қоям артқа. Білін андайымсыз. Усто открыт, удерживать, чтобы сложить тебя. Я понял. Бля, неге? Спаун. Тогда. Мен, конечно, бақша алаш. Реша бітіремін бақша ашлар. Өзің айттың бара алдым. Ну, сұрадым. Айда келді қойдаған алып кетербіз. Ол материнский бра. Кіріп кеттім. Спаун.
Bizden kaldı iki neyime. Boş duruyor. Trafiği kırıp bitmedi. Bunun bir yemsiz şu aslanlardan çıktı. Silkenip degende. Bir mangaşı geldi. Bugün ne var? Kokarık var bette. Muhtan çıkardı. Всё, Лем. На воде вас всегда ждет попутный ветер. Ничего себе. Аласың. Алмайсыңдар да. Ну, Керегі шыққа чалармын да. Дейсің. такой себе. Пока что вот Ну как это такой себе керек? Бізге вот смотри, если без жуткой пещеры запечатаем башнялар бойынша жерге жай башляса, обязательно аларга керек болады бізге. ну, ансында ну, как бы... Ну, сенің менің отношение не на специфичный еберлер үшін. Вот мынау ненеке мына керек. Соғышқан уақытта қойып. Менде көрдім. Соғышқан уақытта баране беле. И мынау екі түрлі керек. Соғышқан уақытта жүгіріп елге қошып. Вот ексюр керек, Кастамас керек, ну, древний тоже керек. Чё нет-то, тоже керек, с керейм. Да, победили мы его. Вот постарались. Ее. Очень сильно. Ну, как бы босс вроде может сказать, давай. Ну, так-то она, но если смотреть как босс, то он. Вот повесили голову. Думаем, взять ее супер эффект или нет. Лично мне он не нужен. Пока не нужен. Когда будем плыть на лодке в далекие места, то керегі шығачақ. Сәйханиш шебіз. Равнинаға барамыз. Лехар? Ну, равнинаға барғанда көбейтіл бізелелер келейін де алып қарға. А сен навык, ну, бег, че? Мен үйге жегелеп қана қойтамын, может доңыз табырмын. Томен Онда ней чүч қайды. Амна ел. одна звезда, бір йылдызлы, екі йылдызлы көрсең, әбік Бошына береміз. білесің. Юк, тімей. Обычный кабан. Он поводик кабан. Ну-ка. Кабанчик. Сен кабан тёршан бар ма? Конечно. Шын хабардан Иә. Қабаннықан жоқтыр. Менікі тоже. Доңғызны қошаған бар. Кабан шул доңыз енді. Халал Ну, түгел. қабан дикий. А доңғыз домашний. Ну, Тегісінде мысында ұшырға берамай. команданы жемере. Tamam benim işe elmellendi. Вроде бір нәрсе де жоқ. И шул жақта мысың? Ну, Шул жақта. сондай удар болды. Как будто қойдыр жырақта. Троллдан да зоррақ кімдір. Жерге соғып жіберді. Кабандар неше тұтымда кимелілер вообще? Может ойын ойнай башлағанда ғана олар көп дейділер. Вообще жоқ. Қыңғызлар? А, Соң өтір бітірген шылай болады. ну болонларында өтіріп барған болон бітішеға.
Аблан ол өзі шундай. Ол спавнится ғана айты. Кабан иске Қобан спавнится реже демелде. Ну, вообще спавнится ите ол, ну. Булан как тур, булан бит ол спавнится итеп кенә аны тауып була. Ну, аны разводить булмый. Аны тауып кына була. Походу ул күпме ит чыгуу нәрсә белән үтелүгә карай бугай. Вот мен шүкүштән сугып үтелдем, 2 генә ит төште. А сен шүкешінде навыкны диш навык дубина ну Белмим. Механик, сен дубина начар вкачать качаны жан көреді ушой. механиксны бәле үтелдем әле. Карыйм нәрсә төшәле. Дөреш махруча да? Да, Махруча да? бел койрык төште. Аниша буланнан или буланнан ни өчен шулай төшә микән? Ук белән үтелгән өчен, ну кемнән тагымнан экстра вастралха ук белән үтелеп карыйм мен аны. Кстати, буланны ут белән капасаң әбек. Мен сразу ширилгән ит белән икән. Тә Майнкрафтта шикелле. Типа парадумын. Әйтмәдем. Монда бик әллә ни продумын түгел. Андай механика. Ну, случай реалистично инде. Ух, блин. Вот, well, тем более сразу при удардан она блин. Кабанчик. Километр. Колющий удар, блин, генә сразу блин. Жаны белгермәде. Ул кычкыра алаймы? Но мен жүгүрө окшашына көрүп алам. Менә бланнымы? Мен терек күрәм. Ну, үзү копмасында ук копта. Вот булына мына атып үтелдем, 2 ит төште. Ой, опять подлог тагын сохранение булып алды. Ул бланнан байда бір-ике ана, ну, сразу беренче чә. Ой, корабль булган. Шул берни җирлегендә һаман шунда шуышып теге. Yüzüp. X. Никсим сам кем сам. Ты кто такой? Давай до свидания. Ай, прикинь, суганга урын җитмәде дип акчады. Бүтән бырлыгын утыртып битеп булмады. Яхшы. Тиксеп булмай. Инде суган да минем Атып тегән почти он. Там бер товарласа булган. суганда беренче стак була инде. Аяк буй бетерәйне буй. Миңа бер. Мен каршы түгел. Дуңгызларга бирәмәдем. Тört senin neyin kurduğundan skate tala taga. Ay.
наша көріне. Сен предпочтениеларың. Не предпочтение. Енді доңғыз да беремін тұра. Қарайында дегенде кіші қойшы тұруға может, сен доңғыз аштасың андай. Ти вообще тұра, мен саған ана волк наш шабашки берген ем. Так, надо собить ложку. Никс құйылғы. Сен мұнда өскен ұрлықларың. Колоски. Я нахуй орын жетмей шегенде. Кешірін неге алдым сен мен? Өзім бі? Наша? Кешірін өзім бі неге алдым деймін? Аны мен саған ташладым. Не ташладым? Әне Иә. әкелерім я. Соң Мен что-то мұны орын. Алтын рахмат. Мен кешірлік жетерлігі де. соң наша тогда ашып тұра деп отырасың. Мен суған тұрында сүйден деймін. Әлі соң суған менің өзі жоқ әлі. Будущем ана было. Арлықлар ғана пока бар. Һәм ұтыртылған арлықлар. Шулай етем. Мен мұны қойым, һәм... О, блин, тош қойындырында. Или что тош елеккен қойындырда. Ой, сен что-то типа более-менее сортировка мында келіп жатты, да? Ну, ошолар мына бу үш. Сондық. Бу үшінде келіп қалған инструментлар, киімдер һәм киімдер үшін бұларында мұнысында бойлық, мұнысында датрофилар, бұларында мұнысында редкий әйберлер, бұларында нейінде тош дегесімізді. Һәм міне бұл бүтін сындықларыңда сен бүтін әйберлерің ме? Иә. Ну, мындағысындар ұлда. Оған дегенде, мында орбада орлықлар енді деген бұқшаштары. Да сен менің көпмі сандық екен пұлсы атабы көпмі ішінде, да? Көлдім әтем, мақтан шыққан көз ашық. Сен менің сортировкаға қара. Ну, может, вдохновишься, да? Ты бізер бүтін идеяны. Қолданырсың. Bu ne şey bu? Hı? Ne şey bu? Ne şey tutup koyuyorsun? Мусоросжигатель. Ой. Қоя отырды мен. Ничек шатырға мұны? Ошасында ішіне бір салып қоясың. Ну, салып қойдым. Вот. Все. Ничего не происходит. Onun işte kovuz yolu gelip gelir, наверное. Мында ничектер не келіп шықты. Мында бір блок. Бүгін ортасына тұрған екен. Ортасына. Мында ма? Демек шулай. Яшын. Нәрсе анда жимірас.
Ешін. Қара мен туанып оттың ел бақтың. Қара. Вот, білесің, Сенче. мусор жүргізетін қоя қойыру керек екен. Мен туанып бәлі де оттым онда. А сен ничек не запустил? Анда рычажок бар екен. Әркіл рычажокын таттым да. Ну, вообще, теге мында теге шундай зурдый. Әлі молный теге. Мәселе, громоотвод көрініп тұрады. Жарған емені. Чиктер жаңырда, типа, яшын тұтып, чиктер удаляйте, что ли, мусор? Ты хайваны утырып келе, пожалуйста, күймені жиміріп бер анда. Мен келе ошашын қошалым. Мен келеш тоже қошалым. Ну. Кстати. Так. Таштан иден қойсам, қамда тағын ешіліп түшмәс мекен? Ешілі. Уф. Айвай. Лучше бы ты пара. М? Лучше бы ты пара. Напа утылдым деген напа. Хайван алган. Так. Оп. Лайф значит қойып болмай. Тогда придется... Это... Стол ремесленника ашылған еще біздің. Драконий слеза керек анда. А чё біздің крафтын көрмедіксің? Рецепт открыт деп неге шықпады ол? Он шықты. Он древесина һәм 2 драконий слеза. Бұл ремесленный стойка ойрам олай ма? Ну, өзі ойрам түгі. Функциональный бір. Он древесина обычный? Ага. Ой, қаша бұл? Чё кредитовлар қоша башадысың?
Эй, Никслар Ковык. Что такое сейчас было? А я не Ой, понял. Мына гриль болсорна үлгән әйберләр ята шикелле. А, мен Син җыеп чыктың что ли моны? подожди, шуканин, я. Да, древние семена мусоросжигателя такой жибергенин. Мен түбәнә атып. Бит бол тулган. Мен күптән инде белтеләк бар. Авылда ни куелга? Умарта куелга. Sen marta yiyorsun. Авылда ике умарта куясы кенә күптән инде. Үзенең нидә өйдә. Максада. Так, bunu ben nasıl yapalım? Вот üstel bu. Rendik kalesini sarılan. Ух ты, новый щелчёж. Деревянный снаряд. Буду неден отош. Делют? Йо, деревянный снаряд. А, Прочные деревянные снаряды, способные обеспечить надежную защиту от врагов деген. И тагын үчтә ханасәле сапла. Прочиларны. Эндер тагын наскел ашлаганы. Шилтяшны нидер. Ай, мындай күренмәй, ишәпер. Алтынан шунда урын жетмей başladı. Урын жетмей başladı. Доменная печь. Все, я понял. Açıldı, короче, каменная печь. Милиция, ё-моё, прялка. Все, башланды біздің ойын. Маңа шақта ойын түгілейм. Да, деревянный снаряд жасапты. Ол недер арбалет ішінде, да? Мен ойлайм, арбалет түгілдер, бірән деп типа пушка шекілді бірән нәскелді ойлайм. Может быть. Так. Так. Ну, мен ана. Да, хуявый. Өйтеді үрін жоқ. Ben niye koyayım? Domuzlar yanına. Açta каменная печь. Прялка, мельница. Доменная печь. Да. Опять тоже бітті что ли енді?
Тош иден вообще кубош екен тошно. Кеттім тош отырға. Енді ортаға тошқарға отып қалып шығамын де. Ha men ындай. Қой әлі. О, 15 кусок черного металла. Хорошо, оны пішіріп жіберәшекпін. Сен черный металл бар ма? Жоқ. Қара. Оң. Ой, қорем. Бела. Дип яла bu. Пүнтер кристаллы стена. Башқа А? түрлі сүйен. Олында шул кристалдан ясалған. Шумул тәресі. Ну башқасы жоқ дейді. Ну, может... Біраз ойнауға шығып. Бұл холщавая туника керек ме дейін вообще? Мусоросжигательный завод. Завод отыменно. Камень Всем топливный. мусор жігіт на сайт. Ой, А? сен қалғанда менің үйіне короче анда спалишь. Ой, я извиняюсь. Ön жаңғыр обычно не dediler? Айталар. Бишанда гурум бұл не деген сенен қыдыла деп. Бұл енді қолында не шығылмады ма? Дейді ана. Жоқ. О, тұр. Тұр, я точно отады мында. Рахмат. О, молодец, давай тағам бірден. Айда, су қойны шында кетеді. Рахмат, давай тағам бірден қолдайды. О, рахмат, вообще шапский oldu. Kеттік тегісіне. Оғашты отыр. Мен өтіраші... Мені... Үштен отыр ойна. Башып отырам. Мен анда тошып отырған көйнеді. Вообще шап. Ребятасын, давай, давай. Браттан тағам бірін суас қалды. Енді ойлағайын, тош қалдыла керек бар деп. За меня тут все.
гадектерле. Topla. Ey, yapma. Ой-ой. Вау, вообще шаг болды. Меня полностью не отып берди. Bir imen ağaç. Bunun boşluğu oldu. Ой, лишний был. Так, bu meni qo'yib kelgan qo'shmas ekan. İşim bitmedi. Geçen bundağına boşaltıp gidemem. Hediyeyle Öyle Şuraydı sanduğaş. Bizning öyle bunda ışığımız ko'p. Bunda turar o'sha og'ushlarni men kesagina rahmatlar. Ben suyunib tuyolmam. İmende kesip keladi, shunda o'tib keladi. Men даже boltani o'tmayman. Saytdagi juklukni o'zim qilaman. Wow, tego stanu zimmer poszła. Ale nie, 8 siarek. Wow. O jasno, szoko. Co są to? Gelip qara. Tamam inmiş. Tamam invitar oldu hala. Bu shot benim. Ух ты. Сундук из черного металла ясап было. Он вообще мощный, дрын. O kadar indi. Stoyka olamazdı. Что? Bilan endi stoyka bilan malla olayman. Masalan. Джин. Верстак пряник, я солдат. Yok. Ой, ну яхшы яшапман мен, конечно, вообще. Потому что мен өзіме котелға улучшение жасаймын кухонный утварь. Эх, рахат яшейбіз.
Снаряды. Наверное, тут какие... Мындан дедір катапульт кебек әлләндей нәрселер бардыр. Шуны айттым бит мен. Вот шуларын жей бересіңдер сен. Не ішесің сен? М? Нәрсе ішесің сен? Жасап жатырмын. Ясау өзіңе тігі печні, каменный печь, доменная печь, мельница там прям вот это. Ну, доменная печь, хотя бы что не жёшь? Нәрсе? Не жёшь сен, черный этот металл. Сенікі қоям бар. Қойтқан ем. Қойды, я молодец. Сен ынтықтап тұрған сенің бұл нашаны. Әлләм ана қой әлдірген. Қой өлінесің. Бір қойда өлінесі келмеймін. Ауыт, мұнда өлінем де. Котел уровень 4. Бірне ашылмады. Может... Котел на просто этот... Жібере керек. Bir neyle ışınlandı. Işınlandı. Ладно, купанный опыт ясап қарадым. Каменный пеш ясап қарадым. Kullanып қармадым. Доменный пеш ясарым. Kullanып қарадым. Мельница, прялка ясап қарадым. Каменный печь-то нас пішіріп Ушам, ну что ли, типа вместо стойки для готовки. Бақытқа жеткеш білермін әлі.
закругляться істейбізmi енді ха? Біраздан соң. Спасибо за то, что посмотрели. Хороших вам снов. И хорошего дня. Хотел сказать на завтра, но сегодня уже наступило. Так. Что был пик? Мынан түзеліш не қиып құйылып, не что за дела? Шудан алып караватына бір қойып қойды керек мұнда. Бұл бірінен бәлекей түгіл. Бұнар бәлекей ме? То бош-бошына жетмей. Блин, болтики сопасам. Ол ішке ғана қойылмайсың, а? Тышқы ғана қойылған. Балкончик та болды. Адан керек түбе сапарға.
Мельница, я тебя понял. И прялку я тоже понял, пока ирта я согнал. Ну, типа я сапрыгну. А, вот. Мельница Кирепская. Или она же... Лен бывает, да? Куялам. Вот мен серебрядан щит ясадым. Ну, реально вообще жеңіл болып шығады. Куяла инде шуны кара сен. Теги фуллентлар белән вообще яхшы. Тоже. Чыгып туруп кеттим. Даже однозвездочный белән можно. Спокойно слушать. Мында тоштан түбө сопмойт я. Ёптыр, білмеймін. Ну. Рахмат sizga da tanışıklar. Так. О, менин бокшан шешек аткан. Соры ок. Шамаха. Еще штука. Бұлай түн шуңқылы ұзыны. Yine de ızın taktı. Hı? Yine de ızın taktı. Түн бөлік шекілі созылы шекілі. Мен так күндер жарты сағат бара бұл 20 минут. Получается біз 30 сағат кене ойнамаған бұл картада. 100 50 сағат ойнағанбыз. Патруль командамын екен. Ой, Командамын. Патруль? Патруль кетмеген екен әлі. Ага. Менің гастарбайтер. Давай.
Tamam, bir taş kaldı. O, bu koysa toş atıp da ota ekan. Neşe toşlasından. Bu koysa toş atıp da ota ekan, soğuk Ha. ekan. Бұл жирасынан да қалсам işte. Жаңа шулай меч қозытқан деймін. Бетінде де білемін sen. Бұл көрінмейді иә. Жер астында еді. Ал жер асты, ну просто жерге суға и жер астынан шығған да меч. Мен келгенше бұл уже апасын тотырып қойған. Кім білендір соғыш киметкен оған. Накидно. Я вот. Мощь, конечно, мощь. Ничего не скажешь. Біраз болықтатып қойым әлі. Нам бек выгодно іш алып бара. Таш белән. Монда бер данышы бар да сүтеп бетерде. От меня пока тошки так овощи. Овощи. Boş bağışlar.
Ошенчик менен кырлай берди. Токшойм экен бу. Сорвалась. Мында болту что-то аленжик не овр. Мен туртуп барган эми аленсе келип чыкмады. Ничего с такого. Рыбалка 4. Что-то пока келип чыкмай. А сен бір балык тута алмадыңбы? Оны шекелле. Чыгарылмы ғой мен биле. Сорвалась. Кой тут? А. Колмо тут фронтла. Ол сілкіне ошоға жіберіп тұра керек, что ли? Ана келет олду кетелеге. Ну уж тут атканда менің ізледейін осы срывается. Толуп келесиң да. Ол туган силикне, туган толуп келесиң. Ушул чыгуу. Сорвалась. Чё не болчу өзү. Или сен болгон слишком ушундай мощный элеги. Сорвалась. Мен шул бір балықын тұтып отырам болайын. Шул бір наживка будам. Жо, енді жиіреніп потратил уже. Жейдине? Ничего будет. А улунте что ли? Тут что мне вроде тут маны. А, да. Да, короче, походу, сілкіне ошоға жіберіп тұрға керек. Он сорвался. Может, мне возвышенность отрам, типа, борьбу надо, чё? Так, мне надо было семена. Опять сорвалась. Щука. Эй, тут был. Болмады. Былай ғана болмай қара. Взять тем кнопку юг. Взять тем кнопку юг. Просто щука деген все. Балык тұтқанда уклонение шеген деп.
мен мына оң жақта осылай жазылған удение ЛКМ, выловить СКМ, уклонение СКМ плюс пробил. Давай, тут. Сармалась. Пробить мынау. Ояғыңды. Ояғысында, бұт арасында жата бердің. Тұтып алайын қой, блин. Білмесің, сен сияқты. Қоя мені құрмақ. Удочка мені қоя. Вот. Уника наживка бітірдің мені. Опа. Оя. Маған сор. Да что это? Сен бетінде суға шумасың бетінде. Механик стану. Ой, блин, мен жалғыз наживка деп колбаска көтеріліп шыққанмын. Жетті қараймын. Міне ол балықшы. Білікмей. Мені нашар балықшы деген. Қояды. Наживка қояды атайын шыны. Не понял, қоясың. Да, тяжеловатенько. Міне бит ол. Сілеулер. Ой, қоштылар не балықтар. А вот келе. Уть! Сорвалась. Думаю, короче. Балла на жовтром. Ой, блин. Вот. Сорвалась. Ай. Не шинсың. Жүзкен егіне. Қылыда үлбілейді. Ормақ қал. Мен аңладым, мен тупой. Да. Менің хәл жоқ просто, вот и все. Он 16 наживка керек болды, чтобы понять, что менің хәл жетмей просто олар. Эй, бермейді. Сейчас моим балымды қайық кеттің әбді. Құра сорвалась. Сен рыбалка нешінші уровень? Рыбалка нешінші уровень? Шыққында болады. Мен суға. Давай, на, неге алшы. Күймеден.
Ой, я көп махал керек екен мыналарға сарып аласыз ба? Онда прям жоқ жить тұрып жүру керек. Бір малтынға прям болмай мында. Üstüne ciddim tamam. О, попалась щука. Ура! Получилось. Әлде черник ошалып жібергенін. Yolbaşı черник ошалған. Мен бүтән нәрсе ошамақшы деймін. Личный сундук nasıl belirledi o? Білмеймін, Андерсон түк кебек тұр Майнкрафтта.
Ну, не совсем Эндерс, ну, сейф, короче. Наверное, она типа синің евелерген ну, точнее, улсандықтың сеңген аша аласыңдар. Ну, білмеймін. Qara. Tosh. Tosh bosqichlari toshida nari og'ochning nari üstünde basılar. Да. Кто еще так умеет? Только мы не видим. А біздің қоясың самый зур равнина. Окей. Который біз находили. Самый зур равнина, который біз находили, поехали. Men bileyim o milyarlık. Türlü. Koşup atıldı ekan. Там, где и продавщица. Ya anda belki yine şey. Чебрей. Şimdi orada Лады унитаза.
Лады в унитазы. Тоошын беріп не соңыра. Как уточнил тогда. Унитазына сливать, конечно, для того, что... Хвасиный батал. Ты утром вообще-то. Не что ли, на юге который? Он кішкенейді. Да. Или неме тегі балты анда. На моторынға. Yok, nasıl da var? Значит, ikinci pata. Bu yakka. Ладно. Окей. Ай, жиіп шығайын қарасың. Ана мұнда уже дубас. Это что такое? Синий. Көресің бе яны? Көптен көргенмін. Фулинг шаманский. Фулинг шамановый. Один после второго. Аларына кеткен соғышла. Ае. Анда Ой. А? анда сен О, фулинг берсерк. Ну все, капец мягань. Капец, бұлар банда. Смирта жолда, нәшеге. Ай-яй-яй-яй. насылы күті жүгірі. Алар сен артына жүгірі, что ли? Чего? Алар сен артына, что ли, жүгірі барсыда? И мында все за мной. Сен кышқырасың мында. Ты больше не можешь тегенде. Дубайст. Я помоги, пожалуйста. Сен бошаға теген. Мында қадағанда өші қызық теген. Видишь, ХП. Он тролл, конечно. Ну, сен артына целый күті шауайд. Ну, хоть бірсін-то можно. Мында мен өзіме де кімдір ана копеечек дегенде. О, Грейдворфы, помогайте. Точно, в лес заманим быларны. И всех там перебьем. Грейдворфлар, блин. Ой. Мында миниморттан рахматлы бар. Мен бұнақа полионный замочил. Вай. Это ішкара кіріп жатыр. Как бы остаться в живых. О, шуку істесің әмешек. Қайда итлер бар да? Алыр. Кіріп кеткен. Миниморттан кетті 3 семей орын замочил. Айна молодец. Ана келертін. Буре щиты хамна бұл шукуш вообще мощил. Мына каптечтен элекмесе. Вау. Буре щиты? Ну, буре күйіне. Вообще мощь, короче.
қалса. Нәрсесі білен яқшы дейдің сен? Наскене. Бөрі киімін. Так трофей фулин керек ма где брянский? Ну, Так. ну нормально так соқпай. Мен тегі дубинка білен соққаларлар мен хапа олай киіммеді. Мен железында ол сразу, ну железный бронзовый, да сразу чүкіп яғни соққаштым. Тем более бұлар мен үш ойлап дегендай. Дубас или. Мына бұл менің шүкішіне қара мына. На, соғыш қара. Так, Вообще нужен противник. Вообще фулл ала қалшы. Не. Так, одноручная. Блин, давайте по одному. Ну сен қалышына бәрін білмеймін, ненде күшлі екен. Қош бересің, да. Сен қылышың шекелді ме, или ақшарақ ма қылыш қалғанда? Ну, менің қылыш вообще железный ғана. Поэтому, Ну. естественно, бұл яқшырақ. Сен не, мощты. Бұларған не нәрсе білен қинарақ керек екенсің вообще. Білмеймін, мынау, ну... Бұл шүкіш набор болға жоқшылар, потому что бұлар жылы бұрында ешілер, а ол замораживает. На время. Йо, мен про дровящима, колющима, режущима. Вот это. Я про этот момент. Ой, Опа. я бірсі двухзвездочный анда. Ну, копейщик келемеймін ғой. Сен меч ненде? Обычно железный. Ой, слушай, Вау! Әне. Естественно. Қылыш бала болған вообще мощный берді. Тұндырында Может, она помню. Тұндыр сырт. Куда не шлем парирование? Бля, Серебряный, блин. ой, мен шүкішін келбелі. То, что бұл қылыш совсем никудышный. Ақша жиябыз бұлардан, ақша талайыз ма? Нашаны бітін вещь. А? Бітін нашасын вещь. Металлын да. Но блин, конечно. Менің Так, онда двухзвездочный келе. Менің орыным әлі жоқ қой ау. Сол жақта ана. Бұл Лучше. Он, блин, сразу княжим екен. Келейнлер. Пишли пропало. Так, мне пока вот этого заберу. Артына кетті. Бұдан ленчен шығалар енді. Металл. Монетка тоже. Трофей. Yüzden üçe kapanı снес. А мен Ну-ка, мэтчай, что? Ой, анда. Значит, что? Он сюда барика. железо и все. Железо и... Ну, ты не черный. Черный металл. Кусок черного металла и все. И, А, да, не знаю. ну, окшайный, короче. Кусок черного металла. Все. Ну ладно. Білмеймін, бошқа бір мен айлықмады, менің мында бош орында жоқ, шул кусок черного же. Тапта, мен хапаны восстанавливать етем әлі. Қоя сен тағын бір енді двухзвездочный что ли алып келесің. Блин, копеечканы алып келесің, ол очень мощный. Хапаны, менің өзімден зеле жоқ. Ну давай, кел мында. Опа, пропустил удар.
Ворл копьясын бар болмаса. Сен нешем табылдың? Жетірмедің секіріп қойдым. Копейщик, конечно, вообще мощный. Ничего не скажешь. Я... Опа, менің зелье касы біткен екен. Мен соңғы соңғы зельені іштім мұнда. Так, хатықтан кетмәлісін ем. Біріні келіп олайым. Яқшыс әлі, что среди них лучник деген жаю. Ой, я что-то там крутит ты. Какие-то шары бросает. Блин, Роман. Ничего, на какой-то щит. А ничего, оно в трюке. Не буду кірмей, что уқ кірмей мені. Ол блокирует она. Ай, алла-малла. Наверное, аңа менің шүкіштігі керек тілтігі. Ой, ничего. Мен не айтам шүкішіне тігі. Тігі бұлан бошы бұдан. Или может аңа мет пожалуй. Керектер. А, ну-ка попробуй. И что ты тегесі, берсерк? Опа, мына еще ультрален. Лен жидым. Больше что-то. Берсерк из берсерк. Ой, блин. Быка-ящер, не надо быть. Он слышал ты. За нами два ВК. Вы что, ладно, не гал, пардон? На камин алып. Я неге шырын есқа. Ана мет мында, міне. А? Міне мында мет бар, тош бар міне. Ну, нафиг ол метіне. Онч. А, бұлар. Көтемікшілер. Мұнда өледі дегенде бізге не керек? Колбаски больше не съесть. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. О, да, мұны қышқырғанда шында неше оны. Так, давай берсеркнің өтіргені башын. Шимел ты, опра. Опра ты. Білді ме? Әйе. Бұл ит кісән керек отырға. Ничего нового düşmedi.
А ну-ка. Ой, понял. Огненный бітті. Sen ağlamayın diye it ne? Minandan şaşlık yasamak şılan sen ağlıyorsun. Şöyle aşağı karta hürmetsizliğe. Я тура берем саған. Үт. Да, не, черный металл ал. И окшаларын тоже алып кайткачтын бөлүшүлүп мен баарын жейип алам. Или сен ойлон бар дедим. Перевес. Билмейм. Ишлейін. Итлердин билмейм а. Итлер. Менде жуйт. А вот таптым. Кожасы Перевес. Металлын алырга керек. кожасын бер. Металл. Вот давай металлны яртсын бер. Миданда. А? Миданда. Билмейм, давай не. Ол да мені уже отпустила. Айтам бөлүшөбүз дейм. Ачыт ана мен чауып жердім башта. Сен меня булышмаған екенсің, қарап қана тұрған ең. Анарға булышып жүрмін. Мен вообще ойламадым, что сен кетесің. Тоқтале, айда, не. Намда сандық жасап өйлеріне бошатып қоюға. Тоқта, лөнні жейіп бітірейін. Айда жей алсаң енді. Өйлеріне бошатып қояды, анарлы су ұшыр бұзар бұна. Тымада бір кім қалмады енді почти. Сен қолмады, анда тәуі кім бір. Шул шамандайын, шум бірден шул. Мен үйден теге шүкішіне алып келіп барайым әлі. Ха, мен шүкішіне алып келіп барайым шаман үшін. Ан бірін. Теге... Ой, мұнда. Кім бұл? Қыласың портал. Пишік мүлк басқан шул екен. Мұнда біздің портал янында жүгіріп біле рифат болса. Yok uçmasam fakalım taraf. Portal koyuyor. Міне. На метачке. Вот он. А мцы ячмень. Основа ячменного вина огнестойкость. Вот это да. Атем фулинга поднять. Пока не буду. Как с ним бороться-то? Походу улатасың. Өлтірдім мен. Кімді? Шаманны. Кірді. Сен шондай подставщик енді. Подставщик. Аңа просто бірінші удар ясайсың, щит сломается, шоу. И потом утресің. Маронон күтті было. Онда ауылда бір кім қалмады. Жыл ауылда можно этот. Анда сандықтар бар, 2 сандық. Шында можно сложить 1000. Мен қойды көйтен бетін ұжға. Келем. Да, сандықтардан қорайым оны сегодня. Шақларың? Сандықтардан сегодня барлығын. Мен жиіп шықтым мен. Мен шүкішін жоқ оқын қоғады. Өзімнің. Офига телефон. Шүкіш жоқ. Так, мен талтарына көтеріп қарым екен. Оп. Ауыр что ли? Ауыр жоқ. Тотем фулинга.
Изучает древнюю силу Яглуда. Понятно. Короче, Яглуд шақыру үшін тотем фуллингі керек бұл. Біреу бару үшін. Міне бейті қоя. Дебил. Ішке түшті қоя қойған. Бізге хан шул фуллингларының аванпостларын рейдитерге керек. И будет у нас все чики-пуки. Когда мы идем қарап келдім, менің желле қалдым екен тігіне. Біз тағын барамыз ма? Шул аванпостқа больше бармаймыз, анда бір не қалмады. Тағын дейін барамыз ма? Аванпостқа. Башқа аванпостқа емес. Ну, башта еге қалайды. Білмеймін все-таки. Хотя вообще сағат іште 27 жатырға керектір ме? Давай, будешь награблен. Теге. Не. Урасы белән. Анда ит анда дүртөт төштеме? Иә. Сен нелерді қойып қойдыңсың? Нерле? Черный металл. А ничего весом ол черный металл, ол дофига болуға тиеш. Қойып қойдыңсың, мұнда сандықта дүрті бұны. Вот, сен мені ничаны бердің, шуны салдың. Сейчас дүрті бермеді. Значит, Подожди, сен артын тұта. Сен урын жетмәңге көре алмадың, сөйле вещь. Ничего, 20 бермейшем вообще. кстати, черный металл менде де бар. Мында үйде. Менде дүртө гана ол. Ол меште жібейме ол. Бұл доменная печта. А сен аның бәрін ничек жібеттің дегендей. Доменная печта? Пеш түгіл, немеш. Таптың ма? Ақиқат тошлаған жерге барам. Надеюсь, шундый подержото. Ой, мына мындан несе подержото. О, кетем. Такие жото 17 штук. Мен думал, что сен мен шул дүртмеңе білдің деп. Алдың ма сен? Әже. Короче, лен таптым, ячмень таптым. Это все я. Ну-ка, айталі, бұл ауылны кім тапты? Кват. Білемем. Мен таптым аны. Дикінің ұясынан берілі мен жүгіріп бардым бұл жаққа таба. Пешком. Так что бөлішесің енді. Ұрлық бар білем. Анда ұрлық қоймаса едіңізге? Чук, просто ячмень и лен. Неше шар болса анда? А? Неше шар болды? 22 лен, 48 ячмень. Тоха, ничего себе. 22 лен, потому что... Бірсін... хотел, выпил вроде. Қоя, леон білән ешмен бел. Ұтылып қоямыз едім. Джордсон мı? А? Джордсон что ли? Ну, ол тақылған алып келі беремін мен. Бәрібір Сыйса сыя, сыймаса алып келі беремін. Ұтылып қойма. Анда әлі точильный камень тапқаным, но это фигня не.
Ташильника мен бойында бар, менде соқ келемекпін. Шекевич. Жанымда отырып алмайсың же вроде. Аны неде керек ойна отырып дегенде керек отырып. Жүрме ферма менің неде тігі. Ана мамка да. Қойда? Так, мамка? Не ферма. Бақшаң, что ли? Да, шында лоша. Менікі мамка да түгіл, менікі неде болаша бақша. Ладно. Анда бәлекейіне орын бар. Деген. Территория дегенде. Ананда тоже могу отыртырға. Факт. Мында ол точно өсмейміз. Так, необходимо разжечь огонь де жаңбыр. Бұдылы жаңбыр. Жауған көре. Кем? Да. Яңғыр под углом тше и костер шлеми. Нифига, мына просто, да, типа, сен бір лен отыртасың, 2 лен шығарасың. Бір ячмень отыртасың, 2 ячмень шығарасың. Мындай ұрлықларсыз. Платенчиком капаем. Можешь мында не расчиститься қамшында отыртырып болсын. Понял. Вот. Нишан. Нашел емдан. Что, блин? Ол емдан ешменна. Ана не керек мне отыртырға точно? Равнинда было. А? По-моему, равнинда. Ну, мында отыртып қараған сақлады. Міне ол ячменьні отыртылды. Бірден де отыртырамыз. Усам өсмеймін. Неподходящая окружающая среда для выстрела. Все, -1 ячмень. А тут суған үстімен. Бұл пропашник ішлесінің үшін не керек ма? Верстак керек. Да, хотя бы мен прополк үшін бір не керек болды. Керек ме?
Шо керек? Верстак. Сен ограждение жасайын да? Вот мынау ташараттан құтылсам. Не көкейіме деп өзім білен не алып кеткенмін. Сол қанына. О! Прялка добавить лен. Ну-ка, а печь добавить ячмень, да? А, наверное, мельница добавить ячмень. Добавить. Ну. А потом тесто на каменный пешла именно было тесто. И она как он утверблен, туртенчи азан блен. Мен суперское, бомбическое. Машина. Нормально. Почти 6 стак. Суга. Снова ячменного вина, огнестойкость. 10 ячменя и 10 мороженого. Мен быка ящерінің итін пережарым. Быка ящерінің итін пережарым. Бегет бәлен. Мұнда бес прям жеңірлі бітті бүтін жел. Бұқа ешел ұтылды мен мұнда. Мұнда Эльфатқа салам берділер. Алейкум салам. Владислав деген. Ол кішіні білесіңдер. А? Ол кішіні деген білесіңдер. Ну, Владислав исемле булгач. Білем деп білемін. Бұлдырайын. Бәтем Владиславны білмеймін.
Уф, ничек өтілмін, бұл бұқай шырыны өтін үшкі мұнда бүтін орманны қара өтілді ол. Итін тапсам деген. О. Ташник. Из черта келді өлмей вообще. Он твой бесполезный был. О, ты бишит düştü. Асме не шаптагасына дүркін айт шыққан аянда. Так вот, мен хайгуақта пока тош керек түгіл. Мұнда, наверное, ұлтсылар тоштан керек түгіл сап тұрға. Ол, не? Сітін ана, точнее құймады. Ну, чистокол ярый деп білем. Что-то мама когда анда жер не ровно, и действует, примерно Сильно буква. мучиться этим тормим пока. Я всем... Она, да. Утон, утон бір верстаклық қана ем, моя. Ойлаған ем жоқ ішледі, мұнда еға жоқ қотар екен. Қован, ашымны шығар біріз, мұнда еші шебін шығар. Қован тұрған, некс деген. Да вроде малышку усмевай. Вообще нормальный участок был. Удобно, понял. Точно будет не мешать мячик. Удачного стрима, я на Majestic пошел да и пизда. Шел именно шел. Точно шел. Сен бірге оқиман. А? Бірге оқиманлар деймін. Yok. То что? Так. Чего? Bitti. Sen yaşmana oturtasın sana. Yok hala. Отыртырға әзірлендім. Отыртырға орын hazır. At. Можешь мына керек, анда еще урана бек оңайлы. Сен өзің білесің, менің орыным тоже достаточно оңайлы. Білмеймін сенен. Теге балты янда. Ну, если башқалар мешайтмаса. Менікі де балты янда, менің бір жақта балты, бір жақта луга. Бір пішмағында черный лес, üstte bir belekene orunda tol. Kıyma düzüp çıkalım. Oturup koydum indi. Ой, ай. Güzel. Оғышалардан и порталға секірді.
Менің бақшада бір марушка да жоқ сечек. Ansa oğlum koyan oğlum. А? Ansana oğlum koyan oğlum. Şundan toptun что ли? А? Şundan yok toptun mu ne diyeyim? Аның ұрлығы жоқ. Ha, şey oğlum. Ну, менікен қырғындағына тұрылысы. Ничего. Өссін. Еще ағаш біткен уже. İşte kendine bak işte hoş. Oy kamaçlar. Bunda kovanlar da var. Geliyor. Olsun. Gel bak.
Eң бүгін оқуға барасың бар ма екен? Сағат онда қойлап тұруға. Онда 20-де. Бушатып келе тегінде. Вот, 2-3 болып келдім, бірісінен тоған 2 шыққан. Мынадан қарап отыр. Біріне түшмей. Бірісінен бір оған шыққан. Общий 3 ит алдым ikisinden. Бұл кустик не за кустик еді? Мұны мұсы точно бесполезный кустик енді. Бұларды желетіне кетуі мүмкін. Okların ikincisine de cidden mümkün. İkinci bakaya yaşarığa. Bilmiyorum. Sen скорее укулар жетмей түгіл, а прочность. Прочность. Жайына прочность жетмей. Yok, üstelik тегіш. Мен білін өтілдім, вообще йортыста. Даже бітмеді. Ой, bakaya yaşarыға. Сейчас секунд. Кутина тегіздім, мені снес. Улетел что ли босс туда просто. Биікке болғанға мені құда келмеген. Крит урон. Ол сені көрмегені. Ол сені көрмегені. Критический урон еді ол.
Мен лен ячменьни утырттым қазір. Вот самый невыгодный урында сегодня тебя уши. Сохранить, а мне он БК еще мене подойди. Өлмәгәнсеңдер бит. Өлмәдем инде. Жолай бурылып түшүп кеттик келеге. Сохраниларны мен контролировать алмаймын. Ол өзі. Білемін де аны. Бегандай интеге агрессивный түгел дегенде мен қалды. Оғаштан тығылып қалдым, е-мое. Там біріне білсе өлем. Стамина зараза ұзақ тұр. Сен үйге кіріп қойған емесің анда ше? Кіріп қойған емесің? Ничего себе! Bu жолы 14, ай 12 қабан болды. Ну, 8 қабан или 8-ine ошаттым. Тынысын ұтчым. Неге қаман болды? Обычно 9 оңына болады рейн. Утыртыл сейвелін утырттым. БК ящерін завалил. 2 штук. Қойтсам да бұл. Потом оңғайдағы фонардің батарейкасы тұрды қады. Ничего себе, анау прочностьта бар ма? Что сегодня? Сен мен тегесінде олар штабай вот сипап аласың адам осыңа скидка береді, мен сипап бердім. Ну что, фонарик не жоқ, что ли? А? Прочность. Фонарик жоқ, что ли? Жоқ, вообще толтыға не шекілді, душқа шекілді. Понятно. Бұны сәуі. Что за... Оқтырым виденді. Ненде бұля қылмына. Адыр рахмат. Я ценю вашу заботу. Сен неше тұрғандар? Benim idende manda oştulak bloku koyup А, кімді рахматларың сағанды? Кімді рахматларың сағанды? sen aytan beti rahmat deyman. А, аны мен алып келмей, аны мен қобанлар алып келгендір.
Мен білмеймін, сен қалғандарыңдағылар. Саған ше луковый суп берген. Ну, берген өлеймін. Ну, өлесің саған луковый суп берген, да? Сен беттенде. И настолько дегенде дегене. Скелет алады. Опять мен үйіне кірмелік қайын. А, жоқ, дегенде суы шығар екен. Скелет. Ты хочешь мне сказать, что я жадный? Не, вот шunu айтамын, сен бетінде настолько андай жадный кіші. Что меня Мен не луковый жадный, суп мен наверное, экономный. зажимаешь меня луковый суп дегендай. Білдің бе тә? Садам болсам бермесең бе? Теге водяный драконнан нәрсе чәлі? Нәрсе? Теге судағы гидродан. Білмеймін, мен что-то ондай нәрсе шыққан. Мында ойық астында тоқ шығын өтіп кетті. Бұрынғы неқі жер барсын. Что-то барлығы гномик қышқырып жүгіріп бір ұтырым екен әлі анда. Екі ауышты анда. Опа. Дикар сен капот мында қылыш білін. Оля, дүртеу. Кетті мен мұны. Міскен дикарны әшін бітірілді. Или суғыш балам екен дүртсі білін да. Я нафиг. Қылыш білін тем более оған. Оңнамадым. В смысле, дикарь? Қылыш білін? Не, фулинг надо, дүрт фулинг қылыш білін ортамнан қуа. Қопқан жоқ қойдым да. Селіп кіріп. Суғышасын келмей ме? Олар білін. Керек была. Ну, кел давай. Там мен да. Там. Қопқадан кіріштің да не? Соған. Так, комында бушатып қойым, қазір айбырадым. Огрок. Ифат, мында сен келген шағаларды уже жемелі әлі, мені қопқанып. Агрокомплексына ішлеп жіберем. Агрокомплексінде мында хамен көтіне ішілешіп әлі точно. Так, черный суп, колбаска. И немыто емели. Сен шоны жейсің ба? Ол ішіппен жеп бәрді сұрқаны. Жоқтылық болсын, я қараңғы бұнда, ё-моё. Эй, хватит меня су қорған. Көзіңді ашып қара. А? Көзіңді ашып қара. Может, сен көзіңді ашпайсыңдар. Тоңламадым мен. Секілдің что ли мұнда? Бұл патала. Нәрсе? Сен деген менің тегі патала кірдің что ли деймін. Йо. Сен мені көздің ашып қарайсың. Неге мені көздің ашып қара деп еттің? Ну, что айтам еще, может сен көздерің жабықтыр. Ну, он абсолютно, конечно, к чему экран.
Ой, ладно. Мында ал дүртөүлөр проекти механикisi. Сен чыкмадыңбысың мындан, точно? Жоқ, оқшамда. Что-то эки фуллинг чукпай чыкты. Агрокомплекс бақша. Мен бір продолжетін алмаймын бұған қойып кеткендерін. Мұндағы мүмкілейді варылсардың қалған іздері бойынша. Опа. Опа. Мені щелдеж түсті Ильфат. Чертеж? Получит новый щелдеж дейді. Мен трофей, Так, я не понял. трофей фуллинг түсті мені. Неке бар ма? Бар тілінің үстінде. Трофей фуллинг? Бар. Вот аның щелдежі түсті. Чертеж, чертеж трофея фуллинга? Yok, трофей фуллингті мен алдым да, мені щелдеж получен новый щелдеж деген жазу шықты. Все понял. Это скупая наживка для рыбалки. Наживка 20 плюс трофей фуллинга. Все, скупая наживка для рыбалки. Бары. Сқоя қошқай. Көзім әлден сәріккен мұнда. Көліне ұшады уже.
Ой, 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 ой. İki ойлап ұмытпадым мен. Қоясың, фулинг. Вау, ты. Так. Вот опасный тип. Двухзвездочный. Копейщик. Бірақ надо подтянуть дегенде щитке. Так, Никсона на двухзвездочный копейщик керек. Думаю, усал. Ух ты. Ой, замашил был Никсон. Иди, мен мында. Скада бар. Ой, сен жұмылдамын енді. А сен білдің бе? Оғашны кескенде бір уақыт период ше. Әрі оғашны кескенде смолот ше. Ох, оқшасы құйылды, ё-моё. Постоянно түшмей ға. Вот менде әлі жаңағына күліп алдым ана. Что түші екен. Mesela сен период орындам. Ая. Период ол иногда ғана ше. А вот смола нормально тұр ше. Әлі кішкенегіне оқушыларына ғана жеміріп барса, ана ше смола шыға. Мұндағы бүтін марашқа бақыды батылып біткен бұғай. Соғыш біліп тегерілген. Өстетіп болам екен атыға. Үштілікі. Осылап мұнда түшсем тоған бар екен. Ой, ажишап. Тегі броня яқшы болғаштан ойлық машы ерлесің. Хапы көп болғанда, не болғанда. Мен броня яқшырақ. А? Мен броня яқшырақ. Мақтан көт ашығанда мен бітті айтмеймін. Тұрсасын. Сен Мен бет айтмеймін, что менің броня яқшырақ. Мен айтам, в общем, броня яқшы болғанда деймін. А мен қошан айтқан бар, менің оқшамлығым көбірек сенікінен де. Мен бет айтмадым, менің Мен броня... просто айта берем, ой, яқшы, мен міне. Үш сандық толы уже дейді. Сен айтасың, что ли? Ну, сен бет прям 3 сандық деп айтасың. Понимаешь, что мен 3 сандық емес. А мен общий айттым, броня яқшы болғанда деп айттым. Менің броня уровень арашында деп айтмай, қалады теге бока яшырына скел машите матушал. Опять бұл шіркей білен мында келіп шықты, қырасың. Нишане утырлы не хаман шығала шыға. Что за дело вообще? Ок.
Zarar. Bu yaşır benim ortam. Uyuz olsa ha utur beni. Ananı koş. Koş. Ulasın. Ulasın. Ko'tar ko'tang yugur. Yugur ulasın. Ben öldüm. Ben просто не утешаем. Тегі шебенне. Бірісіне ұтылдым. Екіншісінен сайтым ұтышайым. Атығынан бақая шарп. Скелетларына ұтылған да и меңа табай. Кел сүйінелген, короче. Вот. А бұл луковый соп на собирал? У нас ли Ну, он из лонж. Ничего себе, рахмат. Üçüncü bokaya şanslanmaya xav utuliga. Kupmamı kamenim xaqpa. Ну, bir 130 yıl, наверное. Мен мамка bilen so'rashganda anda 140. почти kezi edi. 141 xapa. Это что-то подхватил, мне подхватил, что меня сломаешь. Сенде тігі березаның араларын ұлтатып шығар. Что не? Қойынлар біткен вообще. Или қоя қора керек. Бұрыш. Alan çamur. Kaç var bu şibender var mı da? Utilip para mı çıkıp para? А, все. Қойдам нафиг. Мұнда тоған үш бүкөй шел шыққан екен, бір-бірісімен су шығар, что ли, тіше шығар, бір-бірісімен. Бақшамнан қарап келе ме? Senden? Бақшамнан. Aha.
Так, здесь мен здоровье деген. Леон здоровье. Шешек аткан Жульон. Бірсі өлген. Ё-моё, блин, тош қалайын отырған. 4, 5, 6, 7. Ну, хотя бы 8 точно все. Леонну. Бірсі өлген. Ол тоштан бата болам сұқсам тегілерін де батырмын де тегілі онларында. Сұқмайым оны. Білден не киемей. Қойын не равнина да көп болады еші. Ну как куб? Я красиво пишу, он прям куб. Местами встречается. Ну, бара керек. Әлі. Фуль бошынан просто не солай, ё. Балыққа не и все. Бошқа біле салмай. Тошап қалар мен керек тұр. Ужас. Секілден қонаққа келдім вообще. Ну, сұрайым да шекерден. Цель прибытия на место. Қонаққа келдім деймін. Так. Сен нешек мені улучшайды там? Қаша? Ол қатал ма сенің дүртінші уровень? Дүртінші уровень қатал. Нешек улучшайды там? Наса қойдым тағын? Кухонные утвари. Урамда бұтаған. Бачтан сен... Урамда. Нешеге сұласың? Менде походу yok қойды. Оны ясар үшін керек черный металл. А сен 4-ші котел наживи? Черный металл ол... Нешек? Ясала. Кенім şimdi. Доменная печта. Ну, не, асамадым мен. Неше штук онда керек. Нәрсе неше штук? Черный металл. Кухонный утварь үшін пеш керек. 5? Менде дүрт ё-моё. Ну, этот... Жетмей. Нәрсе сен осы кухонный утварь. Мұнда 4-ші уровень вот котел ясадым. Бірде күшламадым. Пока керек мен. Алтын. Бұл металл бетін, металлын тегенде соққы керек. Мында.
Ол şu qora metaldan bir böyle sapmam tamam. Була. Яса була сундук из черного металла. Так, там на шею сопло. Щит из черного металла. Башенный щит из черного металла. И nej, таке болтлер из черного металла.
Gerçi bu sen manda bosupta meneki işlemi. Eli menim anda boşqa öleler koygan işimni vatlan ekan. Şimdi Saturn'da вообще. Alo. Oy. Benim boquldur oyasını qara sen jimirip öte yo. Şaqqana atma. Dost hadi. Ne tege zor. Zor ne var bet? Ana aspas mı yanda ne iten tege bu kaya işledin. Meneki şata işilip düştü. Koyganayım. Eli o menin boşqa tağın evert koygan için işlep düşem ekan. Окей, парень. Что такое? Hı? Aşağı dayan. İşlem. Ne kaç olmuş eklem ekan. Сейчас қоймақшы болсың сен железная стойка для кладов қоймақшы болсың. Ая. Ол зор иш, онда сыймай ол. Атегінде Стойкалар білен. асенен тигенден нинде ушак олдурду. Мен айтам сенің стойкаларың мында көп, сен урын құйыра урын жоқ оның. А если мында карайына башлар койсам, бул сыярым экен. Үскөлөк койсам, темир куюп болом экен аны, интересно. Ой, колхоз было, я колхоз могу. А стойкада сарлайт. Чуш қайтем шабал. Жоқ. Адамдар мен секундап пишлам. Mesela ана утун тагам. Пишлам секунда. Как? Төгөн ейтін. Ладно, илтеге пишлам соңра. Дым, наверное. Не жоқ қала. Benim uyunuşuk burada. Namusa. Namda tarzagına жетпей, конечно. Зарка құрап келек. Ну ол сен әзір түгіл шері. Енді буш. Балкончик пора главное. Спасибо, пора. Пока лучше ничего и говорить не буду. Классно. Да. Не қойып.
Зашил. Yapıp durasың, давай на работу. Идем раз. Картаны запишу. Ой. Мне картана записалась, если что. Yazdım. Aha, bu girip ben düşüneyim. Меткаларын удалять утро. У меня вот древний деген метканы удалить реально решился. Так, benim... Aa yok ekan. Ben qarab keleyim yine. Hı? Лен ячмень qarab keleyim. Ячменler mi? Ay, men ertaga qorarim. Ketdim shaq. Aa, üsmegen. Birisi de üsmegen. Komarik. Ertaga qarorman. Navoiy. Ertaga o'ynaysanmi qay bilasan sen? Ну, ertaga deganda o'yinni ertagasida. Ketdim. Shaq. Üstülimden quruvchilar uchun rahmat. Ilfatqa o'yin uchun rahmat. Sana da rahmat.